124 қазақстандық Израильден отанына оралды. Репатриациялық рейс Алматы халықаралық әуежайына түнде қонды. Бортта келген ел азаматтарынан бөлек 42 шетелдік те эвакуацияланды. Сондай-ақ қауіпсіздік жерге жеткізілгендер арасында болашақ бағдарламасымен тағылымдамадан өткен 16 стипендиант пен 2 сәби бар. Шаһардың әуе айлағында қазақстандықтарды жақындар күтіп алды. Елге оралған қазақстандықтар шараны ұйымдастырушыларға шынайы алғыстарын білдірді. Позвонила в посольство, узнала, если... Бос орындардың бар жоғын білу үшін елшілікке қоңырау шалдым. Эвакуациялық рейстер бар екенін білдім. Мені бірден тізімге қосты. Ұйымдастырушылық жағы жоғары деңгейде. Алғысымыз шексіз. Бізге қамқорлық жасап, жағдайымызды сұрап жатты. Барлығы жақсы. Все хорошо. Как только все началось, через... Оқиға басталысымен бірден келесі күні топ ұйымдастырылды. Мен олардың мені қалай тапқанын, байланыс нөмірлерімді қалай тапқанын білмеймін. Жалпы бәрі тез және тиімді ұйымдастырылды. Все связано, организовалось очень оперативно, очень организованно. Еске сала кетейік, еліміздің сыртқы істер министрлігі Израильдегі отандастарымызбен байланыс түзбей, жедел әрекет жасау мақсатында арнайы мессенджерде чат құрды. Тиісті ведомство таратқан деректерге сай, қазіргі уақытта Газа секторында біздің еліміздің паспортымен 25 азамат бар.